Бас ақпараттық арна өзімізін жалғастырады. Эфир тізгінде мен Жанар Бендегрей. Армысыздар. ArcelorMittal Теміртау компаниясы қаза тапқан кеншілердің аты жөнін жариялады. Стешин Денис Геннадьевич 1978 жыл туған, 4 разрядты жерасты үңгушісі, еңбек өтілі 21 жыл. Халиков Артур Ринатович 1994 жыл туған, 4 разрядты жерасты электр шебері, еңбек өтілі 10 жыл. Бургун Виктор Сергеевич 1966 жыл туған, 5 разрядты жерасты электр шебері, еңбек өтілі 39 жыл. Слюнков Виталий Владимирович 65 жыл туған, 5 разрядты жерасты электр шебері, еңбек өтілі 39 жыл. Старовойт Ли Александрович 1996 жыл туған, 3 разрядты жерасты электр шебері, еңбек өтілі 4 жыл. Естеріңізде болса, 17 тамыз күні Қарағанды облысындағы Қазақстан кен орнында таспа отқа оранып, 222 адам құтқарылды. 5 кенші жоғалып кеткен болатын, кейін құтқарушылар олардың мәйтін тауып жер бетіне шығарған. Қазір ондағы өрт сөндіріліп жатыр. Апат салдарынан 13 кенші ауруханаға жатқызылды. Олардың жағдайы орташа ауыр халде. Қылмыстық іс қозғалып, төтенше жағдайға не себеп болғанын арнайы тағайындалған комиссия анықтайтын болады. Ақтөбе облысындағы Ырғыз ауданының шалғайындағы екі ауыл биыл көгілдір отын желісіне қосылады. Өңірдегі 18 елді мекеннің 8-і тұрғындардың 98,2% табиғи газбен қамтамасыз етіледі. Бұл жолы Нұра мен Аманкөл ауылының кезегі келген. Жалпы облыс халқының 93,4% көгілдір отынды тұтынып отыр. Жыл соңына дейін тағы 12 елді мекенді қамту көзделген. Атап айтқанда Әйтеке би, Қарғалы, Мәртөк, Мұғалжал, Темір және Ойыл, Хром Тау аудандарының 9000-ға жуық халқы өркениет игілігіне қол жеткізеді. 165 елді мекен, немесе 843600 астам халық газбен қамтылады. Бұдан басқа 24 ауылды газдандыру көздейтін 19 жобалы сметалық құжаттама әзірленген. Сондай-ақ 3 жобалы сметалық құжаттама қазіргі таңда әзірленуде. Жамбыл облысында ауыл жолдары біртіндеп жөнделіп жатыр. Былтыр ауыл ел бесігі бағдарламасы бойынша 74 жоба іске асты. Ал биыл 215 жоба қолға алынды. Ауыл ішілік жолдары жаңарып жатқан аудандардың бірі Байзақ ауданы. Әртесім Ерей Байет жол жөндеу жұмыстарын көріп қайтты. Түймекент ауылының тұрғыны Нұрсұлу Есенбаева 50 жылдан бері жолдың машақатын тартып келе жатқанын айтады. Әсіресе мұндағы жұртқа көктем мен күзді қиын. Жол жоқ кезде бізге мынау балдарымызға өте қатты қиын болды. Аспорт жоқ, жер қом мысал үшін. Ауылдық жер ғой балам. Енді ауылдық жерде мектепке бару үшін балдарымыздың үсті басы лас болып барады мектепке. Такси жоқ, бияққа такси келмейді. Ауыл тұрғындарының жылдар бойғы мәселесі биыл шешіледі. Елді мекендегі 22 көшеге асфальт жабыны төселіп жатыр. Түймекент ауылында жалпы 28 көше бар, оның алтауында бұған дейін асфальт болған. Енді міне биыл бюджеттен 400 миллион теңге бөлініп, қалған көшелер осындай тақтайдай тегіс күйге енбек. Ал бұған ауыл тұрғындарының айтар алғысы шексіз. Міне жаңа жолдың табанын балашағаларымыз басып, ойнап, асырсап, кешелі бері той боп отыр көшемізде. Көше-көшен жаңартып, ауыл жаңарып, қаладағыдай қалпы боп отыр, жақсы боп отыр енді. Мердігер компания жол төсеу жұмыстарын қазан айына дейін бітірмек. Қазір мұнда 20-ға жуық техника жұмыс істеп жатыр. 2020 жылы жаңа Қарлығаш балабақшасын күрделі жөндеуден өткізген болсақ, 2021 жылы Түймекент орта мектебі, 2022-де жаңа амбулаториямыз салынды, Түймекент спорт кешені және Ақжарда Сейфуллин орта мектебі салынып, мемлекет мекемелердің барлығын күрделі жөндеуден өткізгеннен кейін бізде тек қана қалған проблема осы жол болған. Аллаға шүкір, биыл ауылымыздың барлық көшелері екі елді мекен 100% асфальт болады. Биыл Байзақ ауданындағы ауыл ішілік 80 көше жөнделіп жатыр. Оған жергілікті және республикалық қазынадан 1,2 миллиард теңге бөлінді. Айта кетерлігі, ауданда 6 ауылды аудан орталығымен байланыстыратын тас жолға орташа жөндеу жасалуда. Жалпы Жамбыл облысында биыл 800 шақырымға жуық жол жөнделеді. Мамандардың мәліметінше, жол жөндеу жұмыстарына 24,7 миллиард теңге қаралған. Мерей Байет, Руслан Ахатіллә, хабар 24, Жамбыл облысынан.
Жақан жаңалықтар мен жалғастырайық. Грузияда жанармай тағы қымбаттады. Бір литрі қазір бір долларға сатылып жатыр. 2021 жылдан бастап біртіндеп көтерілген баға былтыр ақпан наурызда бірден 12%-ға өсті. Тіпті жанармайлардың кейбір түрлері рекордты деңгейге жетіп, литрі 1,5 долларға саудаланды. Елді жаппай наразылық жайлап, үкімет мәселені шешуге кірісті. Грузияда жанармай құнын тұрақтандыру қалай іске асып жатыр? Тілшіміз тарқатсын. Грузияда жанармай бағасы бұрын-соңды болмаған межеге дейін қымбаттады. Қазір маркасына байланысты литрі 1 доллардан 1 доллар 38 центке дейін құбылып тұр. Жанармай бағасы қатты қымбаттады. Қалтам көтерме қиналып кеттім. Айына 200 лариге дейін шығынға шыраймын. Жанармайға ақшам жетпеген соң көлігімді сатып жібердім. Қазір скутермен жүрмін. Былтыр Грузияның премьер-министрі үкіметке жанармай бағасын реттеуді тапсырып, бәсекелестік агенттігі нарықтағы мұнай өнімдерінің құнына мониторинг жүргізді. Евро регуляр деген ең танымал жанармайдың бағасына соңғы 3 айда 20%-ға дейін үстемақы қосылды. Мұның әртүрлі себебі бар. Жағдайды жіті бақылап отырмыз. Шектен шықса шара қолданамыз. Мониторингтен кейін өзара келісіп, жанармайды әдейі қымбат бағаға сатқан 5 жергілікті компанияға 1,5 миллион доллар айыппұл салынды. Енді бәсекелестік агенттігі жанармай құю бекеттерінен литрлеп құйған отынның мөлшерін дәл өлшейтін тетіктер орнатуды талап етпек. Бақтоптаева Ернат Мелсилы, Юлия Тужилкина, Хабар 24, Грузия, Тбилиси. Албанияның батысында орман өртенді. Ондаған гектар жасыл алқап күлге айналды. Тілсіз жаумен күреске тікұшақтар жұмылдырылған. Алайда күшті желдің кесірінен өртті толық ауыздықтай алған жоқ. Зардап шеккендер туралы мәлімет жоқ. Билік өкілдері өрттің шығуына адамдар кінәлі екенін айтады. Полиция жергілікті екі тұрғынды қамауға алды. Олар қураған арам шөпті өртеп, өз жерін тазартпақ болған. Алайда желдің екпінімен от лезде айналаға тарап кетті. АКШ Оңтүстік Корея мен Жапония басшылары тұңғыш рет үш жақты кездесу өткізді. Басқосу АКШ президентінің жазғы резиденциясы Кэм Дэвидте өтті. Саммитке талқыланған бас тақырыптардың бірі Корея түбегі төңірегіндегі аймақтық қауіпсіздік болды. Одақтастар Солтүстік Кореяның ядролық бағдарламасын алаңдап отыр. Джо Байденнің мәлімдеуінше үш мемлекет Пхеньянға қарсы санкцияларды күшейтпек. Сондай-ақ мемлекет басшылары сауда байланыстары мен экономикалық ынтымақтастықтарын әрі қарай дамытуға келісті. Қазақстанның тұмса табиғатына қызығатындар аз емес. Сондай халықтың бірі испандықтар. Жүз рет естігеннен бір рет көруді армандаған шетелдіктермен тілшіміз тілдесіп қайтты. Хуан Роджик испан жазушысы, тарихшы әрі экономист. Әлемнің жүзге жоқ елін аралап үлгірген нағыз жиһангез. Осыдан 30 жыл бұрын біздің елге де ат басын бұрған. Заңғар таулар мен келбеті келіскен шатқалдарды көріп таң қалған. Ал ең есте қалғаны алаулап батқан күн көзі, дейді саяхатшы. Қып-қызыл күн көзінің шыққаны мен батқаны жадымды мәңгі сақталып қалды. Фантастика. 30 жыл бұрын барсам да Қазақстанды ұмытқан емеспін. Енді жанұяммен сапарлап қайтуды жоспарлап жүрмін. Ал испандық сәулетші Аврора Ариас Қазақстанның киіз үй құрылысына қатты қызығыпты. Қызыққаны сонша қазір ол Қазақтың көне және заманауи сәулет өнерін зерттеп жүр. Еуропадағы қазақтармен жиі араласып тұрады. Ең жақын құрбымның бірі қазақ қызы. Өте жақын араласып тұрамыз. Қазақтың киіз үйі мен ұлттық киімдерінің шығу тарихына қатысты ақпаратты үнемі құрбымнан сұрап жүремін. Алдағы уақытта қазақ еліне өзім саяхаттап барып, сәулет өнерімен жіті таныссам деген жоспарым бар. Бүгінде испандардың Қазақстанға жетуі қиын емес. Саяхат саласындағы агенттіктердің мәліметі бойынша екі ел арасында тікелей ұшақ бар. Мадрид пен Барселонадан Астанаға немесе Алматыға 13 сағатта жетуге болады. Аида Қыдырбай, Дмитрий Рогач, Хабар 24, Испаниядан. Жыл басынан бері теріскейдегі Ботай қонысынан 1,5 мыңға жуық құнды жәдігер табылды. Археологиялық қазба жұмыстарына шетелдік ғалымдар да қатысқан. Қазір табылған жәдігерлерге сараптамалық талдау жұмыстары жүргізіліп жатыр. Сондай-ақ тарихи қоныстың туристік әлеуетін көтеру көзделген. Осы мақсатта Айыртау ауданында арнайы визит орталық салынады деп жоспарланған. Ботай қонысы 40 жылға жуық зерттеліп келеді. Осы уақыт аралығында 600 мыңнан астам құнды жәдігер табылған.
айталық ботайлықтарға тиесілі заттарға алдымен анализ жасалады. Кейіннен құнды жәдігерлер Ботай музейіне және жерлікті тарихи өлкетану музейлерінің қорына жіберіледі. Осы маусым археологтар үшін олжалы болды. Осыған дейін олар қоныстан көбіне жылқы қаңқасын тауып келген, ал биыл алғаш рет киік сүйектерін тауыпты. Яғни ботайлықтар ақбөкен сүйектерінен түрлі қару-жарақ дайындап, күнделікті тұрмыста пайдаланған дейді зерттеушілер. Осы жайттердің бары археологтардың қызығушылығын арттыра түскен. Еще очень много у нас. Біздің алдымызда әлі көп деген міндет тұр. Себебі біз ботайлықтардың жауынгерлерді қалай жерлегенін, олардың үйлерінің құрылысын, кім қандай баспанада тұрғанын білмейміз. Сондықтан біз осының бәрін рет-ретімен зерттеп жатырмыз. Қазіргі уақытта ботайлықтар тұтынған қаруларды қарастыру үстіндеміз. Олар бір қарумен бірнеше жұмыс атқарғаны белгілі болды. Жалпы ботай мәдениетіне шетелді ғалымдар да қызығушылық танытып отыр. Олар биылғы қазба жұмыстарына білек сыбана бірге қатысқан. Әсіресе жылқының жайылымы мен сүйектерін толыққанды зерттеуге мүдделі. Біз соңғы уақытта жылқылардың тісіне генетикалық анализдер жасап жатырмыз. Яғни ол қандай шөппен қоректенді, қай жерде жайылды деген мәліметтерді анықтау үстіндеміз. Жалпы ботай қонысы осы орталықтан басталып, Қостанай Павлодар облысына дейін жалғасады. Оны біз зерттеу барысында анықтадық. Сондай-ақ біз осы жерде табылған жылқы сүйектерін арнайы рентгенге түсіріп, оны қолдағы не жабайы жылқы екенін анықтаймын. Тарихи қонысқа турист тарту негізгі мақсат. Яғни тек ғалымдар мен археологтар аймағы қалмай, қарапайым тұрғындарға көрсетіп дәріптеу маңызды. Қазір туристерге арнайы экскурсиялық бағдарлама дайындалған. Туристерді келгенде біз оны ең алғашқы осы Салмакөл ауылындағы біздің музей қорығымыз бар. Сол уақыт сол залда, яғни ботайлықтардан табылған, ботай қонысынан немесе Красноярск қонысынан табылған жәдігерлер бар. Яғни бірегей жәдігерлер бар, соларды көрсетіп, бірінші сол ботай залымен таныстырамыз. Кейін барып өзіміз осы келген туристерді осы ботай қонысына алып келеміз. Жақында Сингапурдан, Англиядан туристер келіп, осы әдейілі ботай қонысына келіп, осыны түсіріп, келіп кеткен. Яғни бізді, яғни ботай қонысы тек Қазақстанда ғана емес, жан жақты қарайды деп айтуға болады. Ботай қонысының жалпы аумағы 36 гектарды құрайды. Бүгінде соның тек 5-6 гектар ғана зерттелген. Ал ботай мәдениеті жайлы қызықты деректерді халыққа жеткізіп, тарихымызды көпшілікке таныту үшін визит орталық салынады. Ғимарат таға бейнесінде бой көтермек. Құрылыс жұмыстары алдағы жылы басталады. Абзал Азаматұлы, Евгений Шинкаренко, солтүстік Қазақстан облысынан, хабар 24. 71 жастағы Аламьян 60 метр қашықтықты 10 секундта жүгіріп өтеді. Бұл әуесқой жеңіл атлеттер арасында еліміз бойынша үздік көрсеткіштің бірі. Бір қызығы, ардагер ұста спортпен шұғылдануды 60 жасында бастаған. Басында буын ауруларынан арылу үшін қарапайым дене жаттығуын жасап жүреді. Қазір Алла жиі жүгіруден Қазақстанның бірнеше дүркін чемпионы атанды. Алла Мян 35 жыл ұстаз болған, бастауыш сыныптың мұғалімі. Ұзақ жыл балаларға білім беріп, спортпен шұғылдануға бос уақыты болмапты. Алайда зейнетке шыққаннан кейін денсаулығы сыр бере бастаған. Буындары ауырып, бір қолын қимылдата алмай қалады. На стадионе я лечила себе плечо. Орталық стадионға келіп, сырқатымды жеңу үшін дене қимылдарын жастай бастадым. Сол кезде жүгіруден әуесқойлар клубының жетекшісі өз қатарларына қосылу туралы ұсыныс айтты. Алғашқы облыстық жарыста бірінші орынды жеңіп алдым. Содан бастап қарқынды жаттығуға кірісіп, республикалық турнирлерге қатыстым. Әуелде аз уақытқа ғана орталық стадионға дене қимылын жасауға келген Алламян сырқатынан құлан таза айығып, спортқа деген құлшынысы арта түседі. Қан қысымы қалпына келіп, қимылы ширай береді. Бір жыл жаттыққаннан кейін желаяқтардың қатарына қосылады. Осылайша Қазақстан біріншілігінде өз қатарластары арасында алтын жүлдені жеңіп алады. Қазақстан республикасында 70-ден асса да бірінші орында тұр. Кешегі соңғы жарыста 35-39 жас аралығында эстафетада біз бірге жүгірдік. Жасы 72-де болса да бір алтынды алды. Таң қалды, тұрған кезде де қошеметтеп қол шапалақтады. Бүгінде Алламянның спортпен шұғылдана бастағанына 10 жылдан асты. Облыстық республикалық жарыстардан жүлдесіз оралған күні жоқ. Осыдан бірер күн бұрын Қарағандыда өткен ел біріншілігінде қашықтыққа жүгірудің барлық түрінен үздік шығып, 7 алтын медаль жеңіп алды. У меня там было 10 секунд чем-то было. Мен 10 секундтан астам уақытта 60 метр қашықтықты жүгіріп өттім, бірақ мен үздік нәтижелеріме кәсіби түрде көңіл бөлмеймін. Мен спортпен жан рахаты үшін ғана шұғылданамын. Жастарға үлгі, өнеге көрсеткім келеді.
Алла жи 70-тің желкенін керген тұста да жер жүзінің чемпионы болуды армандап жүр. Үздік нәтижелерінің арқасында Қазақстан құрамасының сапына алыныпты. Енді әлем біріншілігіне қатысып, ең биік тұғырға көтерілу басты мақсатым дейді. Нұрлан Жақпеков, Ахан Алиев, Қызылорда, Хабар 24. Әзірге айтарымыз осы, арнамыздан алыстамаңыздар, жаңалық күтіңіздер.